الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باورлар, апке қарындастар, біз бүгін Риядус Салихин кітабын одан әрі жалғастырамыз. Өткен сабағымызда біз бұл кітапты осы ислам үмметінің ең танымал атақты имамдарының бірі имам ан-Науави, Аллах оны рахымына бөлесін, жазған деп атап өткен болатынбыз. Және бұл кітапта әртүрлі баптар бар. Және біз осы Рамазанның қарсағында Аллахтың мейірімімен және нығметімен осы оразаға қатысты және Рамазандағы басқа да мәселелерге қатысты бапты оқып бастаған болатынбыз. Және өткен сабағымызда біз, ей иман келтіргендер, сендерге де сендерден бұрынғыларға парыз етілгендей ораза парыз етілді, бәлкім тақуа боларсыңдар санаулы күндерде. Ал енді сендерден кім ауру болса немесе сапарда болса, онда басқа күндерде оған өтеу керек болады. Ал енді осы аяттың жалғасында аса жоғары Аллах: «Уаляллазина ютиқунаху фидьятун таъаму мискин, фаман татауа хайран фахуа хайрун лаху, уан тасуму хайрун лакум» деген өзінің сөздерін жалғастырады. Және осы сөздердің түсіндірмесінде, шарқында шейх Ибн Усаймин рахматуллахи алей «Ва қаулуху тааля ва аляллазина ютиқунаху фахуа муқимуна фидьятун таъаму мискин» дейді. Яғни шейх айтады, әрі кім осы оразаны жергілікті болған күйде, яғни ұстауға шамасы болса, қиындықпен болса да, оған бірақ ұстағысы келмесе, оған фидиятун тааму мискин дейді. Яғни оған не дейді, кедейді тамақтандыру арқылы, әр күніне бір кедейді тамақтандыру арқылы несін өтемін беру керек дейді. Фаман татауа хайран фахуа хайрул лакум дейді. Ал енді кім жақсылыққа ұмтылса, ынтық болса, бұл ол үшін жақсырақ дейді. Яғни ораза ұстаса, бұның орнына қиналса ораза ұстаса, бұл жақсырақ дейді. Ва антасуму хайрул лакум дейді. Ал және ораза ұстаса, бұл оған хайырлақ дейді. Қайырлы болады дейді. Ва хаза фи ауали ал-амр. Және бұл исламның ораза туралы әмір түскен кездегі ең басындағы әмір осындай еді. Яғни адам ораза ұстай алатын болса да, бірақ ұстағысы келмесе, яғни асантай қиналып, оған ораза ұстау парыз емес еді. Ол оның орнына міскінге тамақ берсе сол жеткіледі дейді. Ауала ма фарадаллаху ас-саума қала лиллазина ютиқунаху алейкум фидьятун таъаму мискин. Яғни аса жоғары Аллах оразаны парыз еткен кездің ең басында ол сол оразаны ұстай алатындарға алейкум фидьятун таъаму мискин, яғни сендерге егер ораза ұстамайтын болсаңдар, онда кедейді тамақтандыру арқылы өтем беріңдер деп айтты. Фа ин тасаддақтум фахуа хайрун лакум. Ал егер сендер соны садақа берсеңдер, бұл сендерге қайырлық. Ва ан тасуму хайрул лакум. Және егер сендер ораза ұстасаңдар, бұл сендерге жақсырақ. Фа хайяраллаху наса фи ауали ал-амр байна ан ясума ал-инсану ау ютайма ан кулли яумин мискинин. Және исламның ең басында, яғни ораза парыз болған кездің ең басында аса жоғары Аллах мұсылмандарға не берді? Таңдау берді. Қаласаң оразаны ұста, бұл саған қайырлы. Қаламасаң, ұстай алмасаң, онда оразаның әрбір күніне бір кедейге тамақ бер. Бірақ содан кейін сумма таайяна сияму фил ая аллати бадаха. Бірақ осыдан кейінгі аяттарда аса жоғары Аллах бұл Рамазан айындағы оразаны жеке не фарз айн етті. Яғни әрбір жеке адам міндетті түрде оны ұстауды не істеді? Парыз етті. Ва қаулуху ва ан тасуму хайрул лакум ин кунтум таъламун. Бірақ егер сендер ораза ұстасаңдар, бұл сендерге жақсырақ, егер сендер білсеңдер. Ай ин кунтум мин зауил ильм. Яғни егер сендер білім иелерінен болсаңдар. Аллазина яфхамуна.
Yani olar ne istedi? Bilim iyeleri tüsünedi. Neni tüsünedi? Yani oraza ustaudun kayılırak ekendigin, jaksırak ekendigin tüsünedi. Zalike anna sauma aşakku ala katirin minan nas min it'amil miskin. Uytkeni deydi, oraza ustau deydi, köptegen adamdarga, baska adamdarga tamak beruge karaganda kıyındau deydi. Kıyındau deydi. Falamma kana aşakka ulima annahu afdal. Және міне сол ораза ұстау қиындау болғандықтан ол не дейді? Жақсырақ дейді. لأن الإنسان إذا عمل عبادة شاقة بأمر الله كان أجرها أعظم. Өйткені егер адам өзіне қиындау болған ғибадатты, яғни оған Алла әмір еткен ғибадатты орындайтын болса, оның сауабы да көбірек болады. Өйткені қиындау ғой. Қиындау болғандықтан сауабы да көбірек болады дейді. Уаман шамма ва мин шамма кана абаду мин ал масджиди азама аджран мин ал адна мин ал масджиди. Мысалы дейді, шейх айтады, егер адам мешіттен алыста отыратын болса, оның мешітке барғанының сауабы мешіттің қасында тұратын адамның сауабынан көбірек дейді. Неге? Потому что оған келу қиын, ол көбірек қадам басады. Ол ана жақтан келіп мешітке асығып үлгереді. Сондықтан да оның сауабы мешіт дейді, ана мешіттің қасында тұрғанға қарағанда көбірек дейді. Ляннаху акшара амалан. Өйткені ол көбірек амал жасайды дейді. Басып келеді, қадамы көбірек болады, қадамы көбірек болады. Лакин лайса маъна залика анна ал-инсана ятлубу ал-машаққата фил-ибадат аллати яссараха Аллаху. Бірақ бұның мағынасы Yani ғибадат қаншалықты қиындау болса, оның сауабы көбірек болады деген сөз, бұл адам өзі Аллах жеңілдеткен ғибадатты өзіне жоқ мен қиындатып істейм деп талап ету деген мағынаны білдірмейді дейді. Бұлай істеу дұрыс емес дейді. Бірақ егер адамның бойына ғибадат қойылды ма, осылай қылып істеу керек деп, ол қиын Аллах оның мойнына қойған ғибадат өздігінше оған байланысты емес себептермен қиындау болса, ол оны бәрібір істесе, оған несі сауабы көп болады. Бірақ енді адам жоқ, мен көбірек сауап алғым келеді деп, мешіттен мен керісінше жақын тұрмаймын, мен алыс тұрамын деп, мешіттен алыс үй іздеп, немесе мен мешітке былай жолмен барсам жақын болады, сондықтан да мен көбірек сауап болсын деп, былай айналып барамын десе, ол дұрыс іс болмайды дейді. Яғни өзіне өзі қиындық артуына болмайды дейді. Аллах жеңілдетілген істі жеңілдетілген түрінде қабыл алу керек. Фа инна хаза минат танатту дейді, фиддин дейді. Өйткені бұндай істеу дейді, бұл дінде дейді не істеу? Шектен шығу. Орыс тілінде бұл вычурность деп айтылады. Яғни шектен шығу ерекше бір, қалай деп айтсам, өз негізінде қабылдамау, қиындатып, ерекше бір шектен шығып қабылдау. Лакин иза кәллафака Аллаху биибада وشقت عليك صار هذا أعظم أجرا. براغ يجر الله سين موين وص عبادة قيسة جاني بول سين شن قيم بولسا سون سين استسين صار هذا أعظم أجرا. بول سخن صوابا نبلاده كبرك بلاد. أما أن تطلب المشقة كما يفعل بعض الجهل في أيام الشتاء مثلا يذهب فتتوضع فيتوضأ بالماء البارد يقول لأن الإسباغ الوضوء على المكاره مما يرفع الله به الدرجات ويمحو به الخطايا نقول يا أخي ما هذا أراد رسول صلى الله عليه وسلم إنما أراد رسول صلى الله عليه وسلم أن الإنسان إذا توضأ بماء بارد في أيام الشتاء كان أعظم أجرا Сондықтан да дейді, осы күнде кейбір надан адамдар істеп жүрген, яғни Аллах жеңілдетілген ғибадатты өздеріне өздері қиындатып, мысалы кейбір надан адамдар қыстың күні жылы су тұрса да, жоқ біз жылы суға дәрет алмаймыз, біз мұздай суға дәрет аламыз деп, неге өйтіп атсын десе, өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты ғой, исбауль вуду, яғни дәретті қанша қиын болса да толық алу бұның сауабы көбірек деп
қыстың күні мұздай тастай суды алып, сонымен дәрет алу, бұл дұрыс емес дейді. Өйткені біз оған ондай адамға айтамыз дейді. Я ахи, ей бауырым, мә хәзі арада расулу. Аллахтың елшісі бұны қалаған жоқ. Иннама арада расулу, салаллаху алейхи уассалам, аннал инсана иза тавадда бимаин баридин. Яғни Аллахтың елшісі нені қалады бұл сөздермен? Егер сенде ыстық су болмаса, бірақ бәрібір дәрет алу керек саған. Сен сонда да сол су мұздай бола тұра бәрібір соны алсаң, екен жоқ ыстық су. Сол саған не болады дейді? Сол саған сауап болады дейді. Қыстың күні егер сонда егер ыстық су таппасаң, жылы су таппасаң, мұздай сумен алу керек, өткен намаз оқу керек, бұл саған несі сауабы көбірек болады. Уәләкиннаһу ләм яқул, яғни иқсид ал-маәл барид. Яғни ол саған айтқан жоқ дейді. Қалай болғанда да мұздай суды, яғни мақсат саған яғни мұздай сумен ғана алу. Фа иза манналлаху алейка бимаин сахинин тастатиу ан тусбиа алвуду фихи исбаган камилан фа хаза афдал. Яғни егер саған Алла Тағала өз нығметімен жылы су берген болса, және сен сол жылы сумен өзіңнің дәретіңді толық ала алатын болсаң, бұны сен істесең, және осыны істеу саған абзалырақ дейді. Өйткені сен жылы сумен алсаң, не болады? Денсаулығың жақсы болады. Денсаулығың жақсы болатын болса, ғибадатың дұрыс болады. Яғни Алла Тағаланың дінінде бұндай шектен шығу, жаңағыдай, не, танаттық деген нәрсе жоқ. Уа қаулуху тааля ва ман кана маридан, және аса жоғары Аллаһтың ал кім науқас болса, ва қассамал улама улама рахимахумуллаху аль-марада иля саласати ақсам. Және ғалымдар науқасты үш түрге бөледі. Науқастың үш түрі болады дейді. Аль-қисму аль-ауул марадун ла юрджа аль-бурухи. Яғни бұл оның емделуі үміт етілмейтін ауру. Яғни ол уже өлгенше сол аурумен ауырады. Яғни ол не істейді? Жазылып кетпейді ол аурудан. Сондай ауру. Бар ғой сондай аурулар. Дұрыс па? Бәл хуа мустамиррун. Яғни ол хронический ауру. Яғни жалғасымды түрде ешқашан таусылмайтын ауру. Фа хаза ла сияма алал марид. Бұндай ауруға ораза жоқ. Валакин алейхи ан йутайма ан кулли яумин мискинин. Бірақ оның мойнына әрбір күн үшін не болады дейді? Бір кедейге тамақ беру не болады? Міндетті болады. Яғни күнне бір кедей, немесе 30 кедейді тойдырады бірден, немесе күнне бір кедейден тамақ береді. Ли аннаху мин джинсил кабири аль-аджизи ани-саум аллази ла юрджа завал аль-аджихи. Өйткені ол өзінің үкімі бойынша кім сияқты дейді? Кәрі адам сияқты. Өйткені ол кәрі адам ораза ұстай алмайды, және ол болашақта қайтадан жас бола алмайды. Сондықтан да оған не дейді? Ораза ұстау парыз емес. Ол ораза ұстамайды ондай кісі. Оның атынан кедейге, немесе оның өзі кедейге тамақ береді. Демек, бұл бірінші науқастың бірінші түрі. Яғни оның ауруынан емделіп, жазылып шығуы мүмкін емес. Бұндай адам ораза мүлдем ұстамайды, не істейді? Кедейді тамақтандырады. Аль-қисму сани аль-мариду марадан ядурруху ас-саум. Яғни екінші түрі бұл сондай адам ол ауырып жатыр. Қазір ораза ұстаса, бұл ораза оған не істейді? Зиян тигізеді дейді. Ва юхша алейхи ан яхлика бихи. Тіпті егер ол ораза ұстаса, одан денсаулығын сондай зиян келіп, ол өліп те қалуы мүмкін. Камариди ла ястатиу ал-истигнаа анильма. Мысалы, сусыз өмір сұралмайтын аурулар. Мисли бағдыл анваил марады ас-суккари. Мысалы дейді, кейбір сахарный диабет, яғни қант диабеті ауруы сияқты. Ондай адамдар су ішіп тұрмаса үнемі болмайды. Оларға ораза ұстау денсаулықтарына қатты зиян береді. Тіпті ол содан кейін өліп те қалуы мүмкін. Ауруы не істейді? Өршіп кетіп адам не істеу? Өліп қалуы мүмкін. Немесе уама ашбаха залика, немесе осы сияқты ауруға фахаза яхруму алейхи саум. Бұндай адамдарға ораза ұстамаса болады емес, бұндай адамдарға ораза ұстаса харам болады.
Өйткені ол ораза ұстаса, өзіне өзі не істейді? Өзіне өзі опат етеді. Өзіне өзі не істейді? Зиян тигізеді. Лиқаулиллахи тааля, бұл Алла аса жоғары Аллаһтың وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا деген сөзіне сәйкес дейді. Яғни, аса жоғары Аллаһтың өздеріңді, өздерің өлтірмеңдер, расында Аллаһ сендерге мейірімді деген сөзіне аяттарына сәйкес дейді. وَالْقِسْمُ الثَّالِثُ және үшінші бөлігі науқастың مَرَضٌ يَشُقُّ مَعَهُ الصَّوْمُ. Яғни, бұл сондай науқас, оған ораза ұстау қиын болады. Лекин ла дарара фихи. Бірақ зиян жоқ ораза ұстаса. Бірақ өте қиын болады. Фахуна афдал ан юфтира ва ла ясум. Және бұл жерде оған ораза ұстамаса, ұстамаса абзалырақ болады. Ораза ұстағанға қарағанда. Не үшін? Өйткені ол қиналып ораза ұстайды. Ода қиын оған ораза ұстау. Бұндай ауруға ораза ұстамағаны абзалырақ. Бірақ ораза ұстаса болады. Уа яқдия бағда зәлік. Яғни кейінірек, кейін өзіне жеңіл болған кезде, ол не ауруынан жазылған кезде оны ұстаса болады. Уа аммал мараду аллази ла юассиру фихи сияму шайан ка марадил айни ясир ва марадис син ва ма ашбаха зәлік фа иннаху ла яджузу фихи альфидр. Бірақ жеңіл аурулар, мысалы, құлақтың ауруы, немесе көздің ауруы, түсінікті ма? Немесе тіс ауру, жеңіл тіс ауру. Және сол сияқты аурулар бұндай жерде ауыз ашуға, яғни ораза ұстамауға болмайды. Яғни біреу менің көзім ауырып жатыр, көзім конъюнктивит болып қалды, сондықтан да мен ораза ұстай алмаймын десе, біз ондай кісіге айтамыз, көз ауру саған зиян тигізбейді, ораза ұстасаң саған қандай зиян тигізеді? Ораза сен көз ауруыңа, мысалы, конъюнктивитқа қандай зиян тигізеді? Ешқандай зиян тигізбейді. Немесе ораза ұстасаң сен тіс ауруыңа, тісің қатты емес, жаңағы тіс ауруың бар, иә? Қалай зиян тигізеді? Зиян тигізбейді, сондықтан да саған ораза ұстамауға болмайды. Лианнал хикмата мин рухсати хия изалатул машакка дейді. Өйткені ораза ұстау міндетінің мойнынан түсуі науқас адамның, бұл дейді, оған қиындықты оның мойнынан алып тастау дейді. Машаққаны алып тастау дейді. Оған машаққаттың болмауы дейді, оның мақсаты дейді. Ал саған тіс ауру, ораза ұстаса, немесе көз ауру, қандай машаққа келтіріп жатыр? Ешқандай машаққат келтіріп жатқан жоқ, ауырлық келтіріп жатқан жоқ. Ва хаза ла машаққата алейхи итлақан. Және бұл саған ешқандай не істемейді дейді, ауырлық келтірмейді дейді. Фала яхиллу лаху аль-ифтар. Және оған ауызда ашып беру, яғни ораза ұстамау не болмайды дейді, рұқсат етілмейді дейді. Уал аслу уджубу саумы фи вақтихи илля бидалилин байинин вадихин юбихул лил инсани ан юфтара сумма яқдия бағда зәлік. Және оразадағы негіз ол не оразаның парыз екендігі. Тек қана дәлел болмаса, анық дәлел, және нақты дәлел оған, яғни адамға сол оразаны ұстамауға деген нақты дәлел болмаса, мысалы, сапар, немесе ауру, оған қиын болатын, немесе вообще ұстауға болмайтын, мүлдем ұстауға болмайтын, бұндайдан басқа жағдайларда не дейді, негіз ол оразаның парыз екендігінде. Уа амма сафар, ал енді сапарға келетін болсақ, фа инна сафара янқасиму фихи саум иля фалафатил ақсам. Сапарға келетін болсақ, сапарда үш түрге бөлінеді дейді. Ал қисму ал-ауэл қисму ядурруху ас-сауму ва яшуққу алейхи машаққатан шадидатан бі сәбәбі сафарихи. Бірінші бөлім дейді, бұл сондай сапар дейді, егер ол адам сол сапарында ораза ұстайтын болса, бұл ораза оған не дейді, ауыр болады дейді. Машаққатан шадидатан, өте ауыр болады дейді. Және өте ауыр болады дейді. Мислю ан юсафира фи айямил хар. Мысалы, ол өте ыстық күні сапарға шықса. Уал айямит тауиля, немесе ұзын күн, жаздың кешке дейін күн батты
күн бату деген өте қиын болатын, ұзын болатын күндерде, сол сапарда болса, бұл оған ауыр болатын болса, бұндай осындай міне сапар айтылып жатыр. وَيَعْلَمَ أَنَّهُ لَوْ صَامَ لَتَضَرَّرَ بِهِ егер және ол білсе дейді, егер ол ораза ұстаса, одан оған зиян болатынын білсе, وَشَقَّ عَلَيْهِ مَشَقَّةً غَيْرَ مُخْتَمِلَةٍ және оған ол сондай ауырлық, ол өзі көтер алмайтын ауырлық басына түсіретін болса, сол ораза дейді. فَهَذَا يَكُونُ عَاصِيًا إِذَا صَامَ Бұндай адам күнәһар болады дейді. Ва далилу лизалика не үшін? Бұған дәлел анна наби саллаллаху алейхи ва салам шукия илайхи анна наса қад шаққа алейхимус-сиям. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам сапарда жолда ораза ұстаған болған күйінде оған адамдар яғни шикаят, яғни не арызданып келді. Адамдар қиналып жатыр, я расулуллах деп. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям ва хуа фи сафар ва сафарда болатын дейді. Фадаа бимаин фашарибаху. Ол су алдырды. Су алып келіңдер маған деді да, соны ішті. Ва насу янзуруна илайхи хатта ла якуна фи судурихим харажин иза афтару. Және адамдар оған қарап тұрды. Сөйтіп, ол су ішкеннен кейін неге ол су ішті? Өткен адамдардың жүректерінде оразан аш жіберсек ешқандай күнә болмайды екен, күнә болмайтындығына не болды? Харадж. Яғни ешқандай не қалмайды, күмән қалмайды. Пайғамбар ашты ғой, біз де ауыздарымызды аш жібереміз деп. Ал пайғамбар неге аш жіберді? Адамдар қиналмау үшін. Ва кана залика бағдал аср. Және бұл аср намазынан кейінгі уақытта болады. Яғни міне қазір кішкенеден кейін ауызды ашса да бола беретін уақыт. Валакинна бағда сахабати радиаллаху анхум бақу әлі саумихим. Бірақ кішкене уақыт қалғандықтан кейбір сахабалар өзінің оразасын ашқан жоқ. Пайғамбарымыз ашса да олар ашқан жоқ. Фаджиа илан наби саллаллаху алейхи ва саллям ва қила лаху. Сол кезде адамдар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алдына келді де оған инна бағда наси қад сама деді. Кейбір адамдар бәрібір ораза ұстап жатыр деп айтты. Фақала أولئك العصات أولئك العصات немесе олар мойынсұнбаушылар олар мойынсұнбаушылар деп айтты وصفهم بعصيان және Аллаһтың елшісі оларды мойынсұнбаушылықпен яғни кімге мойынсұнбай жатыр олар Аллаһтың елшісіне мойынсұнбай жатыр ауыр болса да сапарда не істеп жатыр ораза ұстап жатыр міне осы мойынсұнбаушылықпен оларды сипаттады сондай деп сипаттады иә улаика әл усат деді ли аннахум лам юқбалу рұхсаталлахи ма машаққати залика алейхим машаққатан шадидатан не үшін дейді өйткені олар аллаһтың оларға осындай қиын кезде берген жеңілдігін қабылдамады сонысымен олар не болды дейді мойынсұнбаушылар болды дейді والقسم الثاني яғни сапарға сапардың екінші түрі мән яшуқу алейхи машаққатан валакиннаха мухтамилатун яғни оған сапарда ораза ұстау ауыр бірақ ол оны не істейді көтере алады фахаза юкраху лаху саум оларға бұндай жағдайда ораза ұстау харам ораза ұстау харам болмайды бірақ не болады дұрыс емес амал болады нежелательный дейді ғой орыстарда иә макрух амал болады дейді макрух амал болады дейді уәләйса минәл бирри ән ясум және олардың ораза ұстауы қиыншылықпен ізгілік болып табылмайды яғни мақтаулы іс болып табылмайды уә дәлилу зәлика әннән нәби саллаллаху алейхи ва салям кана фи сафар бұған дәлел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям сафарда болды дейді фараа зихаман уа раджулан қад зуллила алейхи және ол адамдардың көп жиналып қалғанын көрді және бір адамға барлық адам не істеп жатыр көлеңке жасап жатыр күннен жауып жатыр қала мәхәда және ол айтты дейді бұл не қалу саим адамдар ораза ұстаған адам ғой деп ол қиналып жатыр адамдар оған не істеп жатыр көлеңкелетіп жатыр пана жасап жатыр иә فقال صلى الله عليه وسلم ليس من البر الصيام في السفر сапарда ораза ұстау ізгілік емес яғни
жақсылык емес. Яғни салиқалық болып табылмайды. Өйткені адамдардың бәрі өздері қиналып жүр. Күн ыстық, адамдардың өздеріне қиын. Сен солар ораза ұстайым деп, оларға машаққат, өзіңе машаққат жасап жатсын. Үші адамдарға, олар сенің айналаңда жүріп саған не істеп жатыр, сенің жағдайыңды ойлап саған көлен келетіп жатыр, бұл саған қиын, и оларға да қиындық үші, солардан қоса оларға да қиындық туғызып жатсын. Бұл салиқалық емес, бұл ізгілік емес деді. Уәл-қисму сәлис, ал үшінші бөлік, мән ла йатаассар бис-сафари итлақан. Яғни сапар оның ораза ұстауына немесе ұстамауына ешқандай әсер тегізбейді. Яғни ораза ұстаса, бұл сапардың оған ешқандай ауыртпалық жоқ. Яғни хуа саимун ва ла йатаассар. Яғни ол ораза ұстайды, бірақ ешқандай оның әсері жоқ. Лианна нахара қасирун ва валь-джау баридун. Мысалы, дейді, күн қысқа, қыстың күні. Және ауа райы не? Суық, шөлдемейді. Я, күн қысқа, қарын ашпайды. Уәлә яшүқу алей. Және бұл оған ешқандай қиындық туғызбайды. Фәхәзә ихтәләфа фихи уләма айюхума афдаль. Және бұндай жағдайда ғалымдардың арасында не істеді? Пайда болды, келіспеушілік пайда болды. Оған не абзал? Ән юфтыра ау ясума ау юхайыр. Оған ораза ұстаған абзалырақ па? Ораза ұстамаған абзалырақ па? Или оған өзіне таңдау берген жақсы ма дейді? Уассахиху анна афдаль ан ясум. Бірақ шын мәнісінде егер бұндай жағдай болатын болса, қазір біздегі мысалы жағдай, иә, бір жерге сен мысалы бара жатсың сапарға, астыңда машине, іші кондиционер, дұрыс па? Яғни шарш, шөлдемейсің, қарның ашпайды, күн ерте батады. Және бұндай жағдайда дұрысы дейді ораза ұстағаны дейді. Дұрыс дейді. Өйткені дейді, лианна залика ашадду иттибаан ли суннатин наби саллаллаху алейхи ва саллям. Өйткені бұл дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сүннетіне ілесу көбірек, ілесу жағынан не істейді, күштілеу дейді. Ва лианнаху айсару алал мукаллиф. Және ол дейді, сол ораза ұстау міндеті мойнына қойылған адам үшін не дейді, жеңілдеу дейді. Фа инна сияма маннаси айсару минал қадаи. Өйткені дейді, адамдардың барлығы ораза ұстап жатқан кезде, олармен бірге ораза ұстау жеңіл болады. Өйткені белгілі бір істі көп адам істеп атса, және сен солармен бірге істесең, ол саған не болады? Жеңіл болды. Минал қадаи дейді. Кейін өзің, жалғыз өзің соны өтемін қайтадан ұстап жатқанға қарағанда, ол не дейді? Жеңіл болады дейді. Кама хуа мағруф. Бұл белгілі болғандай дейді. Вали аннаху асрау фил мубадарати илал ибраи зиммати. Және ол дейді, не дейді? Тезірек дейді, неңнен құтылу, мойнындағы ораза парыздан, ответсіністен құтылуға да жақсырақ дейді. Өйткені адамдар ораза ұстап атырма, сен солармен егер сапарда жеңіл болатын болса, ұстай салсаң, кейін сенің мойныңда ол тұрмайды дейді. Құтыла саласын дейді. Ертерек құтыласын дейді. Уәли аннаху юафику аз-замана аллази якуну сауму фихи афдаль. Және дейді тағы бір жағынан дейді, сенің сол кезде өзіңе жеңіл бола тұра сапарда ораза ұстауың оразаның уақытына не келеді дейді? Сәйкес келеді дейді. Яғни ораза өтіп кеткеннен кейін ораза ұстап жүрмейсің дейді. Ораза кезінде оразаны ұстадың дейді. Уа хуа шахру рамадан. Яғни Рамазан айында ораза ұстадым. Фамин әжли хазихил вужух. Және міне осы тараптарға қарасам, осы дәлелдерге сәйкес, яғни төрт нені айтып өтті, бұл жерде шейх. Сара ас-саум афдал. Ораза бұндай жеңіл сапарда әсер етпейтін. Оразаға сапарда ораза ұстау абзал дейді. Қала Абу Дарда, рады Аллаху анху, Абу Дарда, Аллаху аразы болсын, сахаба, былай деп айтты дейді. Харажна маан наби саллаллаху алейхи ва саллям фи бағда асфарихи фи яум хар. Біз дейді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салляммен бірге кейбір сапарларына шықтық дейді, қатты ыстық болған күні. Хатта ядаа раджулу ядаху аля раасихи мин шиддати хар. Тіпті ыстық, күннің ыстығы сонша болды дейді. Кейбір адамдар дейді, қолдарын бейтіп басын ыстықтан жабу үшін қолдарын басына
қойып жүретін күн еді су кезде сондай ыстық болатын дейді уама фина саимун илля ма кана илля ма кана минан наби саллаллаху алейхи ва саллям ва абдиллах ибн раваха және біздің арамызда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан басқа және абдуллах ибн равахадан басқа ораза ұстап жүрген адам жоқ дейді ол кісілер неге ұстады өткен оларға әсер етті Өткен өздеріне жеңіл болды. Ешкімге қиындық туғызбады, өздеріне де қиындық туғызбады. Жеңіл болды, сондықтан да олар осыны абзал көрді және ұстады. Хәді хукму саум фис сафар. Міне осы сапардағы оразаның үкімі дейді. Ос сафару амун фи ман юсафиру лил умра. Және сапар дейді, бұл жерде сапар деген сөз жалпы мағынада айтылған дейді. Мейл ол умраға, яғни қажылыққа, умраға сапар жасап атыр ма? Ау юсафиру лиғайри залика, немесе басқа жаққа сапар жасап атыр ма? Уа фи ман сафаруху даимун, және оның сапары үнемі болып жатыр ма? Уа сафаруху аридун, немесе қазірінде болып қалды. Аяқ астынан болып қалған сапар ма? Бұған қарамайды дейді. Яғни барлық сапар бірдей дейді. Уа аля хаза фа инна ахля сафар лиссайярат аль-уджра الركاب للركاب وأهل السيارة الحمولة يفطرون ولو كان سفرهم مستمرا сондықтан да дейді мынау не бар ғой таксистер бар ғой күнделікті мысалы Шымкентке барып келеді бізде мысалы немесе Алматыға барып келеді күнделікте сапар олардың күнде сапар ол айтуы мүмкін мен күнде сапардамын сонда ораза ұстамаймын ба жоқ ораза ұстамайсың Неге? Потому что сапар, ол сапар. Күнделікті болады ма ол, кейде болып қалады ма, сапар, ол сапар. Егер бұл сапар, мысалы, сен Шымкентке барып келуің ішінде саған ораза ешқандай әсер етпейтін болса, онда ұстағаның абзал. Егер қиналатын болсаң, онда ұстамаған саған жақсырақ. Басқа біреулерге қиындық туғызатын болсаң, сапарда жаңа есіңнен талып қалып, біреулер саған мысалы қасындағы адамдар бар, жаңа не бар? Сенді апарып тастайтын пассажирлерің бар, оларға қиындық туғызатын болсаң, жолда тоқтап қалып, ауырып қалып, онда бұл ізгіліктен емес, салиқалықтан емес сенің ораза ұстауың. Ал егер саған ол ауыр болатын болса көтер алмайтын, онда саған ораза ұстау сапарда харам болады. Түсінікті ғой, сондықтан да сен күнде сапарға шығып жатсың ба, немесе осы аяқ астынан сапарға шығып қалдың ба, немесе сен умраға сапарға кеттің ба, немесе басқа жаққа сапарға кеттің ба, бұл сапардың барлығы бірдей сапар дейді. Лианна лахум ватанан. Өйткені бұндай адамдар, яғни күнделікті сапарға шығатын, олардың өзінің отаны бар, жергілікті жері бар. Мысалы, Алматыда тұратын адамдар, мысалы, басқа қалаға баратын болса, күнделікті Талдықорғанға, мысалы. Олардың Алматы отаны, олар Талдықорған жаққа баратыр, сапарға шықты. Сондықтан да олар сапарда болып мүсілет. Фаиза фарақу хазал ватан фахум мусафируна. Егер олар өзі осы тұрғылықты жерінен алыс кетті ме, олар не болып табылады дейді? Сапарға шыққан адамдар болып табылады. Фа ин қала қаилун, егер белгілі бір адам бізге айтса дейді, мата ясумуна, ал енді олар қашан ораза ұстайды? Қулна ясумуна фи айями шита айсару лахум ва асхал. Олар қыстың күні ораза ұстасын, өздеріне жеңіл күн, жеңіл күндер, және не? Айсар, жеңіл және оңай қыстың күні. Және оразаның, мысалы, қалдырған күндерін міндетті түрде ізбе із, мысалы, үш күн қалдырған болса, үш күнді бірден ізбе істеу емес. Мысалы, қыстың кез келген желтоқсан айында, күн қысқа. Бір күн ұстап, екі күн демалып, тағы да бір күн ұстаса болады. Яғни созып-созып қыс айларының ішінде сол оразасынан құтылса болады. Ва иза қадиму иля баладихим фи рамадан йелзамухумус саум. Ал енді еліне қайтса Рамазан айында, мысалы кейбір адамдар басқа жерлерде, вахталарда, бір жерлерде жұмыс істейді. Бірақ Рамазан айында еліне қайтса, осы жерде болса, оларға ораза ұстау не болады дейді? Парыз болады дейді. Онда оразасын ұстай береді. Лианнаху зала анхумус сафар. Өйткені олардың мойнынан сапардың үкімі не істеді? Түсті. Түсті. Бірақ Рамазанның ортасында мысалы. Рамазанның 15-іне дейін ауылында болды, елінде болды, демалды. 15-інде басқа жаққа кету керек сапарға. Не істейді? Сапарға сол кеткенге дейін оразасын ұстайды,
ол сапарға кеткен кезде аузын ашып жібереді де сосын қалған қыстың күндерін соны жеңілдетіп өтейді валлахул муаффиқ және аллахтан бәрімізге тауфиқ болсын дейді шейх міне осы бүгінгі сабағымызға қатысты тақырыптар алла тағала бізге пайдалы білім берсін және мынау осы кіріп келе жатқан рамазан айында алла тағала бізге өзі қабыл ететін және соның ләззатын алатын және мумин адам ораза ұстаса оның екі қуанышы болады біреуі ауыз ашқан кездегі қуаныш біреуі қиямет күндегі қуаныш дейді ауыз ашқан кездегі қуанышы ол мына аузын ашқан кезде аллах осы күнді ораза ұстаған күнді соңына дейін жеткізгені үшін және аллах осындай нығметпен жеміс сусындар бергені үшін деген қуаныш болса қиямет күні аллахтың алдына барған кезде соның сый сауабын алып жатса алла тағала бізге де сізге де барша мұсылмандарға да осы қуаныш осы екі қуанышты көп көп сый сауабын алатындай ораза ұстауымызды бізге نسيب تسن وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته